Канаданың Квебек қаласында полицейлер екі жауынгерді қағып кеткен жүргізушіні атып өлтірді. Оқиға жергілікті сауда орталықтарының бірінің жанында болған. Әскерилерді соғып кеткеннен соң ер адам қашып кетпекші болды. Алайда тәртіп сақшылары дереу оның ізіне түседі. Ақыры жол апатына кінәлі азамат рөлге ие бола алмай машина жолдың жиегіне аударылып кеткен. Бұдан кейін жүргізуші құқық қорғаушыларға қарсылық көрсетіп, полицейлер оған оқ жаудыра бастаған. Ал жол апатынан жапа шеккен сарбаздар ауруханаға жеткізілді. Олардың бірі ауыр халде. Полицейлердің қолынан ажал құшқан ер адамның неліктен мұндай қадамға барғаны белгісіз. Жергілікті билік өкілдерінің пікірінше, бұл лаңкестік әрекет болуы мүмкін. Себебі азамат елдің арнайы қызметтерінің бақылауында тұрған.